Құрметті жиынға қатысушылар, қадірменді жерлестер, баршаңызды ата заңымыз күнімен құттықтаймын. Конституция күні еліміздегі ең басты мерекелердің бірі. Біздің ата заңымыз еліміздің егемендігі мен демократиясын нығайтып қана қоймай, елдің экономикалық дамуын, халықтың әл-ауқатын жақсаруын, ынтымақ қағидаттарын одан әрі орнаға түсуін айқындай беріп, отыратын ең басты құжат. Конституция талаптарын орындалуына прокуратура органдарының тікелей жауапты. Жаңа мәжіліс депутаты әріптесіміз айтып кетті. Жаңа конституциялық заң қабылданды прокуратура туралы. Осы заңда прокуратура органдарының жалпы қадағалау бағыты бойынша, былай айтып кетсек, қоғамдық мүдделерді қорғау саласында орны күшейтілді. Қазіргі таңда облыстың прокуратура органдарының басты назары азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғау болып табылады. Ол деген тек қана осы 23 жылдың өткен кезеңінде облыс прокуратурасының органдарымен ұжымдық шарттарды еңбек заңнамасына сәйкес келтіру жолымен 610 азаматтардың құқықтары қорғалды. Мысалы, ұжымдық шарттарда жұмыс берушілер конституциямен берілген құқықтарды шектеп, демалыс және мереке күндері үстеме жұмыс жасағаны үшін ақы төлеу құқықтарын заңсыз алып тасталғандығы анықталып, тиісті прокурорлық қадағалау шаралары қабылданды. Азаматтардың құқықтарын қорғау мәселесінің ішінде кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау бөлек сала ретінде қалыптасуда. Прокуратура органдары мен кәсіпкерлік қызметте туындайтын әкімшілік кедергілерді жою бойынша үлкен жұмыс жүргізілуде. Бизнесті бірге қолдай форумы, заңсыз тексерілуге жол жоқ, кәсіпкерлік палата алаңында кәсіпкердің құқықтарын қорғау тақырыбындағы бірқатар кездесулер өткізілді. Кәсіпкерлікті қорғау саласында атамекен және бизнес қауымдастықпен арада диалог орнап, есепті кезінде 516 кәсіпкердің құқықтары қорғалып, 7 лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылды. Нәтижесінде мемлекеттік сатып алуға қатысу үшін әлеуетті өнім берушілер тең құқықтар берілді. Заңға қайшы 10 әкімшілік өндірістің күші жойылды. Тергеу органдарының бизнеске негіз араласуына жол бермеу үшін прокуратура органдарымен нақты шаралар қабылданды. Атап айтатын болсам, бизнес өкілдеріне қатысты істі тіркеу тәртібі бойынша бас прокурордың нұсқауы қабылданды. Былтырғы жылы 40 айында. Осы сәттен бастап бизнес субъектілерін қылмыстық жауапкершілікке тарту тәсілдері түбегейлі өзгерді. Атап көрсететін болсам, бұрын аудиторлық есеп және басқа да тексерулердің нәтижелерімен бірден қылмыстық іс қозғалса, қазір жаңа талап бойынша бизнес өкілдері уәкілетті органдардың тексеру нәтижелері бойынша сотқа шағымдану құқылы. Осылайша тек шағымды қарау нәтижелерін тергеп тексеруден бастау мәселесі көтеріледі. Нұсқада экономикалық түсінігі енгізілген. Бұл жағдай мемлекеттік сатып алу саласында жұмыс істейтін кәсіпкерлерге қатысты. Яғни жұмыстың сапасына зиян келмейтін кез келген экономикалық арқылы жұмысты жүзеге асырғаны үшін жауаптылық жоқ. Мысалы, бұл құрылыс материалдардың желдіктен арзан бағада алу, жұмысты автоматтандыру арқылы жүргізу немесе басқа тиімді жұмыс істеу әдістері. Бірақ бұл жұмыстың сапасын төмендетпеу қажет. Бұған дейін құқық қорғау органдары мамандарының расталмаған залал туралы қорытындылары негізінде қылмыстық істер тіркелетін болатын. Ендігі кезекте аталған қорытындылар бойынша істер тіркелмейді және олар бойынша әрмен қарай тексеру немесе сараптама жүргізу қажет. Бизнес өкілдеріне қатысты қылмыстық істер тіркелген жағдайда бір тәулік ішінде прокурормен тексеріліп, тиісті қорытынды беріледі. Тергеу барысы үнемі бақылауда болады және әрбір 15 тәулік сайын прокурорлар тергеу барысы жөнінде қорытындылап отырады. Осы негізде кәсіпкерлігі негіз қылмыстық істер тіркеу жол бермеудеміз. Облыстық прокуратурасының араласуымен 16 кәсіпкерге қатысты қылмыстық қудағалау тоқтатылып, олардың құқықтары қорғалды. Уважаемые коллеги, депутат мажилиса отметил, что принят новый закон о прокуратуре. В нем есть ряд новшеств, нововведений, в том числе, как было отмечено, обращение в Конституционный совет. Также в новом конституционном законе основной целью органов прокуратуры установлено осуществление уголовного преследования от имени государства. Как известно, по поручению главы государства 2020 года в правоохранительной и судебной системах проводится реформа. В частности, вот на этой основе реализуется трехзвенная модель уголовного процесса.
Говоря о первом звене, это имеется в виду следственные органы, они накапливают доказательства в уголовном процессе и выявляют лиц, причастных к преступлению. Далее принимаются основные решения по делу, то есть такие решения, как признание лица подозреваемым, дифференциация его действий. На втором этапе уже органы прокуратуры незамедлительно изучают эти основные решения и независимо оценивают, утверждают, либо отказывают в их законности. В результате уголовное дело направляется в суд, либо же прекращается производством. Далее идет третье звено, это уже судебные органы. То есть по уголовным делам, поступившим на основании доказательств, собранных в ходе расследования, изученных прокурором, принимается соответствующее судебное решение. Кроме того, согласно нововведениям, с начала года прокурорами составляются обвинительные акты по всем особо тяжким уголовным делам. В следующем году это будет сделано уже по всем коррупционным преступлениям. Данная функция не будет допускать необоснованного привлечения граждан к уголовному преследованию. Благодаря такому эффективному надзору в этом году уже было предотвращено привлечение к уголовной ответственности более 100 лиц путем отказа в согласовании незаконных решений областной прокуратуры. Еще одним нововведением в направлении защиты прав граждан в уголовном процессе является то, что с 2023 года расследование по уголовным делам о пытках будет проводиться специальными прокурорами. Это означает то, что сотрудники правоохранительных органов будут оказывать влияние на предотвращение фактов давления, то есть минимизировать давление со стороны органов уголовного преследования на граждан в ходе расследования дел о пытках. Енді қорытындылай келе, құрметті әріптестер, Конституциямыздың ең бірінші бабында көрсетілген еліміздің ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтарын сақтау. Барлығымызға жүктелген ортақ міндет, жарқын болашақ, ортақ абырой, кемел келешек үшін атқарып жатқан еселі еңбегіміз, ізгілікті істеріміз қашанда табыстай болғай. Конституция күні құтты болсын. Рахмет.